Елордада еліміздің үздік ұстаздары ұлықталды. Олардың қатарында әулеталық мұғалімдер де бар. Күнігеше жамбылдық жеңімпаздарды жерлестері барынша сән салтанатымен күтіп алды. Үздік ұстаз атағына республиканың барлық ұстаздары бақсынаған. Оларды бағалауға әріптестері ғалымдар, тіпті оқушылар да атсалысқан. Байқауда мұғалімдердің еңбек өтілі, жанашылдығы және оқушылардың жетістіктері бағаланды. Бәсеке лауреаттарына қомақты қаржы, яғни 2 миллионнан астам сыйақы берілді. Олардың қатарында Байзақ ауданы номері 1-ші мектеп-лицейінің қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі Сүгірбекова Үміт те бар. Астанада үлкен үздік педагог байқауының жеңімпаздарын марапаттау үлкен салтанат өтті. Керемет салтанатта болдық, жеңімпаз атандық. Бұл байқау өте керемет байқаулардың бірі, өйткені мұғалімдердің мәртебесін көтеру, сонымен қатар оны жұртшылыққа көпшілікке насихаттау болып табылатын бірден бір керемет кәсіби байқау. Бұл байқаудың ерекшелігі көп жылдар бойы еңбек еткен мұғалімнің жемісінің нәтижесі болып табылады. Жыл сайынғы үздік педагог байқауы 2012 жылдан бері дәстүрлі түрде ұйымдастырылып келеді. Мұндағы мақсат қоғам арасында педагог мамандарының абыройын арттырып, өскелең ұрпақ арасында ұстаз мамандығын дәріптеу. 7 жыл ішінде аталмыш байқауға 31420 мұғалім қатысқан болса, оның 370-ке жуығы 1000 айлық есептік көрсеткіш көлеміндегі сыйақыны қанжығаға байлаған. Айгерім Нотбек, Ардақ Махатов, Жетшет Ньюс.